Сәлем жасаған достар, видеоға қош келдіңдер. Бүгін біздерде аталық влог деп ойлады. Влог. И біздер дәл қазір істейміз, ұйықтаймыз. Ертеңде сіздерді күтетін боламын. Мен қазір осы видеоларды монтаждаймын. И сосын біздің анаға тіке қоймаймын. Бұл менің алғашқы видео. И мен жасым 9-ға келдім. Бірақ маған YouTube памятнасы болды. Мен ойындар түсіремін да, бұрын ойындар түсіріп жүрдім. И соған лайк басыңдар, тезірек тіркеліңдер, пожалуйста. Мен бұл алғашқы видео. Пока-пока.